أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفاء قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. Енді біріншіден қазіргі біздің келген қасиетті 4 ай немесе біздің енді жалпы 4 ай деп білетініміз Құранда зикр етілген 4 ай харам деп аталған жаңағы сол айларда күнә жасалмайтын сондай ерекше айлар болып зикр етілген болса, сонымен бірге біздің бірінің артынан бірі келіп жатқан Ережеп айы, Шағбан айы, Рамазан айы, сол 3 қасиетті айының біріншісіне кіріп отырмыз. Бүгінгі алғашқы жұмасы Ережеп айының. Баршамызға құтты болсын, мұбарак болсын. Алла Тағала иншалла осы қымбатты қасиетті уақыттарда біздің ғибадат құлшылығымыздың да есесін өзінің шексіз мейірімділігімен, рахымдылығымен арттырып, біздерге иншалла мол сауапты істер жасауға нәсіп болсын. Ражаб айының кіруіменен, Ражаб айының келуіменен енді халықтың ішінде, мұсылман жамағаттың ішінде көптеген сұрақтар туындайды да. Бұл жаңағы қасиетті ай келуіменен біреулер айдың ішінде ораза ұстауға болады дейді, біреулер ұстауға болмайды дейді. Біреулер жаңағындай осы қасиетті ай, соның ішінде небір қасиетті күндер бар. Енді басқа біреулер болса ешқандай қасиетті күндер жоқ. Бұл күндер турасында айтылған әңгіменің барлығы бидғат, немесе жаңа асылы жоқ, негізі жоқ, әлсіз, тіпті өтірік дәлелге сүйенген деп та түрлі пікірлер айтылуда. Сондықтан біз мына Режеп айының ерекшелігі турасында, бұл қаншалықты осы айдың ішіндегі ораза ұстаудың немесе құлшылық жасаудың осы айға байланысты ерекше құлшылық жасайтын бір тәріздері бар ма екен, түрлі ерекше сол айға арналған немесе сол айдың ішіндегі күндерге, белгілі бір күндерге арналған бір құлшылықтың түрі бар ма екен, намаздың түрлері бар ма екен деп осы әңгімені иншалла шамамыз келгенше енді бәріміз тура жолда пайғамбарымыздың сүннетімен және де дініміздің бекіткен жолы бойынша құлшылық сауапты қазануымыз үшін, дұрыс құлшылықты жасауымыз үшін осыны иншалла біраз әңгіме қылайық. Біріншіден Ражаб айы деген ай, қазақша Ережеп айы дейміз. Құранда араб тілінде де Шахру Ражаб деп келеді. Сол Ражаб айы негізі біздің ислам дінімізде Құранның аятымен бекітілген 4 харам деп аталған, яғни осы 4 айлардың ішінде күнә жасалған болатын болса, бір қисық амал жасалған болатын болса, ол басқа уақыттарға қарағанда көбірек күнә қазандырады, былайша айтқанда күнәсі көп болады. Сол сияқты харам деп аталған сол жаңағы ерекше ескертілген, Құранның аятымен ескертілген осы 4 айдың бірінде қандай бір сауапты іс жасалса да, ол сауабы да мол болады. Енді біріншіден сол жаңағы Құрандағы Таубе сүресінің 36 аятында Алла Субханаху Тағала осы 4 ай турасында бізге былай мәлімет береді. Аятта: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахим. Инна иддаташ шухури индаллахи 12 шахран фи китабиллахи яума халақас самавати вал арда минха арбаатун хурум». Садақаллахул азим. Сол арбаатун хурум деген аяттың жалпы мағынасына келетін болсақ, Алла Субханаху Тағала 12 айды жаратып қойған, 12 ай етіп бүкіл уақыттың жаңағы 12-ге бөліп, 12 айға бөліп тастаған. Соңында өзінің жаңағы тағдыр кітабында бекітіп қойған, жер мен көкті жаратқан барысында сол жаңағы 12 ай қылып уақытты бөледі. Соның ішінде 4 ай ерекше харам болып аталған. Харам дегеніміз сол 4 айдың ішінде жасалған қандай бір болымсыз бір іс болатын болса, ол үлкен күнәға апарады. Сондықтан әсіресе осы 4 айдың ішінде ешқандай жаман іс, исламнан бұрын әуелден жаңағы осы 4 айдың ішіндегі жаңағы соғыста тоқтатылатын, оның өзінің бөлек бір хикаясы бар, тарихи. Енді бұл жерде 4 ай қандай ай дегенімізде, бұны жаңағы бүкіл мұсылмандар бір ауызбенен бекіткен бойынша 3 айы қатарымен келеді. Бір ай болса, сол 3 айдан бөлек келеді. Қатарымен келетін 3 айды айтатын болсақ, бұл біріншіден Зүл-Қаъда, содан кейін Зүл-Хиджа, содан кейін Мухаррам. Осы 3 ай бірінің атына бір қатарымен келеді. Енді олардан тыс 4-ші ай болып Ережеп айы айтылған да.
шахру ражаб. Енді пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам имам Бухаринің сахи кітабындағы зикр еткен хадиста, риуаят еткен хадиста, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам уалам якун алейхиссалам дейді, ясраду фи каламихи касардикум дейді. Сол осы 4 айды харам деп аталған 4 ерекше айды зикр еткен бетте сендер сияқты оны атап санамаған дейді. Бұл жердегі мағынасы біздің жаңа мысалы Зүлқағда, Зүлхиджа деп, содан кейін Мухаррамнан бастап жаңа жыл деп санаймыз ғой. Ол біздің жаңа жыл санауменен оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы айларды зикр еткен бетте оны жаңа жыл деп есепке алмайтын да. Сол хадистің негізі мағынаны сол мағынаны білдіреді. Бірақ та сол хадистің ішінде осы айлар зикр етілген, атыменен бекітілген. Енді бұл аятқа келетін болсақ, Таубе сүресінің 36 аятындағы осы біздің оқыған бөлімнің ары қарай жалғасы бар. Ол жерде Алла субханаху тағала Бисмиллахир-рахманир-рахим Заликад-динул қаййиму фала тазлиму фихинна анфусакум. Садақаллахул азим. Осы сіздерге бекітілген шариғат, бекітілген қағида. Сондықтан Алла субханаху тағаланың өзінің шексіз құдіретімен қойған бір жаратылыстың заңы, табиғаттың заңы, осы 12 ай, 12 айдың ішіндегі әсіресе осы аталған 4 айдың ішінде зұлымдық жасамаңдар, жаман іске бармаңдар, жамандық жасамаңдар, болымсыз әрекет жасамаңдар. Өйткені түбінде болымсыз немесе жаман әрекет жасайтын болсаңыздар, ол уақытта өздеріңіз зұлым жасаған боласыздар, күнәһар боласыздар, оған жаңағы есепке хисапқа тартыласыздар деген сөз. Енді бұл аяттың негізі мағынасын алатын болсақ, бұл жалпы бүкіл 12 айдың мағынасы ішіне кіреді. 12 айдың ішінде, яғни адам баласы бір жылдың ішінде 12 ай болса, 12 айдың әр күні, әрбір айда жаман істен аулақ болу керек, жамандықтан тыйылу керек, жақсылыққа ұмытылу керек, салихал амалдарға ұмытылу керек. Әсіресе 4 ай дегенде бұл хикметінің бірі жаңағы Құрандарда, тәфсирлерде зикр етілген бойынша, неге Алла субханаху тағала осы 4 айды ерекше зикр етіп, қалған сонда мысалы үшін 12 айдың 8 айы өзі бір бөлек жай ғана ай болып тұрып, 4 айда күнә жасамай, содан кейін барып қалған айларда күнә жасап қойса, анша-мұнша сұрақ болмай ма деген бір ой туады ғой. Бұл жердегі хикметі Алла субханаху тағаланың енді ешбір нәрсені хикметсіз зикр етпейді ғой. Бұл жердегі де ең үлкен хикметі сол жаңа 4 айдың ішінде адам баласы, бір мұсылман жамандықтан, болымсыз әрекеттерден, жамандық жасаудан, күнә жасаудан арылғаннан кейін, ұзақ тұрғаннан кейін, сонымен өзін жаңағы тәрбиеге, белгілі бір тәрбиеге алып, қалған жылдың 8 айының ішінде де сол жаңағы өзінің алған, сол 4 айдың ішіндегі алған тәрбиесіменен қалған айларды да сөйтіп өткіру керек та. Бұл өзі жаңағы сол 4 айға көңіл бөліп, сонымен бірге енді ол 4 айдың қасында біз білеміз енді Шағбан айымыз бар, Рамазан айымыз бар, бұл ерекше қасиетті айлар. Рамазан айы тіптен 12 айдың сұлтаны. Сондықтан осының уақытының барлығын есепке хисапқа алған бетте адам баласы тәдриджиян бірте-бірте өзіне бір сондай бір бағдарлама құрып, сол бағдарлама бойынша жүрген бетте бүкіл жыл бойы өзін белгілі бір тәрбиеге, белгілі бір мінез құлыққа алады да, күнәдан ұзақ болып, кілең жаңағы бір жақсы амалдарға, сауапты істерге ұмтылатын болады. Бұл жаңағы осы аятқа байланысты имам Қатада радиаллаху анху өзінің аятқа тәфсир етіп жаңағы мағынасын білдірткен уақытта былай айтқан екен да: осы айлардың ішінде жасалған салих амалдар, ол дейді сауабы көбейеді дейді басқа айларға қарағанда. Имам Қатада рахимахулла былай айтады: «Ал-амалу салиху а'заму ажран фил ашхурил хурум». Осы харам етілген, харам деп аталған айларда жасалған салих амалдар, оның сауабы көбейеді екен, Алла тағала сауабын еселеп береді екен. «Уаз-зулму фихинна а'заму мина-зулми фима сивахунна». Ал енді осы айлардың ішінде жасалған зұлымдық болса, жасалған бір күнә іс болса, ол дейді басқа айларға қарағанда күнәсі де ерекше болады дейді. Оның жаңа сұрау да ерекше болады, яғни күнәсі де ерекше жазылады деген сөз. Содан кейін жаңағы «Ва ин кана зулму аля кулли халин азиман». Имам Қатада рахимахулла енді осыған қарамастан да жалпы айтатын болсақ, жалпы алатын болсақ, зұлымдық деген әрқашанда, әр уақытта да үлкен бір күнә болып, үлкен бір жаңағы күнәға апаратын істерге жатады. Сондықтан әрқашанда, әр уақытта да қандай күні болмасын, қандай ай болмасын,
зұлымдық жасаудан тыйылу керек. Бірақ та сол әсіресе осы айларда Алла субханала тағала бізге бір тахзир, бір ескерту беруіменен бізді мәжбүр қылып отыр да, зұлымдықтан арылуымызды, оның күнәнің үлкен екенін, сұрауының үлкен екенін бізге біраз шамалы бір сондай бір тарғиппенен, бір жағынан жақсылыққа тартып тарғип жасап, жақсылықпенен бізді қызықтырып, бір жағынан да тархип деген жаңағындай осы күнәлі істен, күнәнің ауыртпашылығынан, күнәнің жүгінен біздерді былайша айтқанда қорқытып, содан аулақ ұстануымызды осы аят бойынша бұйырып отыр. Енді осы біріншіден жаңағы Ражаб айының ерекше қасиеті оның осы 4 ай харам айлардың ішінде болуы да. Екіншіден бұл Ражаб айының Шағбан айынан бұрын келуі, содан кейін барып тұрып Шағбаннан кейін Рамазан айымыздың, Рамазан қасиетті Рамазан ораза айының да келуі, бұлардың барлығының өзінің бөлек ислам қоғамымызда мұсылман жамағат арасында ежелден ерекше орны, ерекше бір қиметі, қадірі бар да. Бірақ та сол жерде көптеген сұрақтар туады, көптеген мәселелер ортаға шығады. Бұрынғы заманда енді мысал үшін белгілі бір мемлекеттерде, белгілі бір аймақтарда кезінде дәстүрлі ислам менен ата-бабаларымыздың заманынан бері қарата қалыптасып қалған кейбір ерекше құлшылықтың, ғибадаттардың түрлері қалыптасып қалған болып отыр да. Ол біздің мемлекетімізде де, басқа елдерде де ортаға шыққан, жылдар бойы соны қолданып келе жатқан белгілі бір құлшылықтар, белгілі бір ұстанымдар, белгілі бір күндерді қасиеттеу деген сияқты. Енді бұл біріншіден біз жаңағы бір құлшылықты орындауымыз үшін, біз сауапты істі жасауымыз үшін әлбетте бізге дініміздің бұйырғаны бойынша Құранмен немесе пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам хадисімен бекітілген бір дәлелмен болып тұрса, ол уақытта біз тура жолымыздың жаңағы нәтижесі болған үлкен сауапты істі істеген боламыз. Құран мен аятпен бекітілген бір міндет болатын болса, онда парызды, уажипті орындаған болып, пайғамбарымыздың хадисімен бекітілген болса, сүннет болып үлкен бір сондай бір ерекше жақсы амал, сауапты қазандыратын амалға айналады ғой. Енді сонымен бірге нәпіл ғибадаттар, құлшылықтар, нәпіл намаздар болсын, нәпіл оразалар болсын, бұлар жаңағы сүннетпенен бекітілген уақытта сүннеттің өзінің жаңағындай сахих немесе хасан деген сүннеттің қысымынан басқа әлсіз сүннет болатын болса, бұны ғалымдардың көпшілігі юстағдаму немесе юстағмалу фи фадаилил аъмал дейді. Жаңағындай нәпіл ғибадаттарда, құлшылықтардың жаңағындай ерекше бір нәпіл құлшылықтарда қолдануға болады дәлел ретінде деп, сондай жаңағы әлсіз жолмен келген хадистар болса да, оны қолдануға шешім қабылдаған. Дегенмен бұл жаңағы жай ғана бір әлсіз хадис болып, кез келген әлсіз хадис кез келген жағдайда қолданады деген мағынаға келмейді. Сонымен бірге бір тақырыпта немесе бір мәселеге байланысты жан жақтан бірнеше мәлімат келіп, әлсіз хадис болып тұрса да, жаңағы оның келер жолы әлсіз болып, хадистің критерий өлшемдері бойынша әлсіз болып тұрса да, бір-бірін қуаттандырып, және де сол жаңағы белгілі бір тақырыпқа, белгілі бір мәселеге үлкен мағынаны қазандырады. Енді бұл жерде біріншіден Ражаб айының, Ережеп айының оразасы жайлы. Ережеп айында ораза бар ма, жоқ па? Бұл жаңағы соңғы уақыттарда біреулер тарапынан ораза ұсталады, оразаның ұсталғанын көп деген сауап болады делінсе, екінші біреулердің тарапынан ораза ұстауға болмайды, тіптен күнә болады, болмаса макрух, ешкім ұстамаған, пайғамбарымыз орындамаған деген сияқты түрлі пікірлер айтылуда. Енді біріншіден Ережеп айының ерекшелігін біз жаңағы сол 4 айдың харам деп аталған 4 айдың бірі екенін мұсылманның барлығы қабылдап отыр. Бұған байланысты аят бар, бұған байланысты хадистар да бар. Енді осыған келер болсақ, демек Ережеп айында жаңағы тәфсиршілердің Құранды мағынасын бізге ұсынып баян етуге әрекет қылған ұлы біздің жаңағы ғұламалар, тұлғалар, дін исламымыздың тұлғалары көне заманнан ислам дініміздің алғашқы келген уақытынан осы күнге дейін түрлі тәфсирлерде, көптеген тәфсирлерде сол жаңағы осындай ашхурул хурум деген харам болып аталған жаңағындай айларда зұлымдық жасамау керек болатын болса, сонымен бірге салих амалдар, жаңағы қандай бір салих амалдар
жақсы бір құлшылықтар, ғибадаттар жасалатын болса, оның сауабы ерекше еселеніп жазылады дейді ғой. Соған келген бетте ораза да бір сауап қой. Ораза сауап болғаннан кейін, демек Ережеп айында ораза ұстаудың ешқандай бір кедергісі, ешқандай бір жаңағы бір бөгет жоқ. Қалған айларда да ораза ұстаудың ешқандай бөгет жоқ. Бұл жердегі мәселе ораза айы Рамазан айынан басқа, Ережеп айы болсын, жоқ басқа бір ай болсын, толық ораза ұстау міндеті бар ма? Немесе бір жерде бекітілген жаңағы толық ораза ұсталады, немесе міндетті түрде Ережеп айды белгілі күндерді, белгілі күн сандарын немесе толығымен айды ораза ұстауға бола ма, керек па емес па деген мәселеге келіп тіреліп отыр ғой. Бұған келетін болсақ, сахих хадиспен бекітілген немесе жаңағындай толық жолмен келген бір хадистен, пайғамбарымыздан бекітілген Ережеп айында ораза ұсталады, Ережеп айында немесе толығымен ораза ұстау керек деген дерек жоқ. Сонымен бірге кейбір жаңағы ғұламалар тарапынан Ережеп айының ішінде ораза ұстау макрух болып жаңағындай белгілі бір хадистерге сүйеніп ортаға шығарған фатуалары бар, көзқарастары бар. Енді осының айналасында, осының шеңберінде қалай біз не жасауымыз керек, қалай муамеле жасауымыз керек, сауапты қайдан қазанамыз, сонымен бірге жаңағы макрухтан болымсыз жаңағы сауапты азайтатын істен қалай құтыламыз. Бұл жердегі мәселе енді біріншіден Ражаб айында ораза тұту дегенге келген бетте, бұл жерде сол ораза тұту турасындағы, ораза ұстау турасындағы тыйым салған немесе макрух деп атаған біраз ғұламалардың аттары бар тарихта. Олардың енді барлығының бірлескен ноқтасы мынандай: Ережеп айының толығымен ораза ұстап, ерекше соны оразаменен жаңағындай ерекшелендіру. Бұл жерде үш мәселеге байланысты макрух деп атаған ғалымдар бар да. Сонымен бірге бір топ ғалымдар, көптеген ғалымдар Ережеп айында ораза ұстау турасындағы түрлі жаңағы көпшілігі енді әлсіз жолмен келген хадистер болса да бір-бірін толтыра келе Ережеп айында ораза ұстау турасындағы жақсы бір амал екенін, ол да бір салихалы бір амалдарға жататын, соған байланысты да көптеген сауапты қазандыратын, ол райында ол көзқарасты ұстанған көптеген ғалымдар бар, көне ежелгі тарихтан бері. Солардың ішінде мысалы біздің мынау жаңағы Али ибн Султан Мухаммад аль-Қари деген үлкен ғұлама, оның да өзінің жаңағы еңбегі Әл-Адабу фи Ражаб деген, осының ішінде көптеген Ережеп айына байланысты мәліметтарды келтіріп отыр. Енді бұл айда оразаны ұстауды макрух деп санаған ғалымдардың сол макрухқа келген жаңағы бұларды сол макрух деп атауға итермелеген қандай себеп бар? Біріншіден ғұламалар айтады: "Иза хассахул муслимуна бис-саум фи кулли ам", егерде дейді мұсылмандар өздері әр жылы сол Ережеп айы толығымен ораза ұстау керек екен, Ережеп айында ораза бар екен деп қалыптастырып өздеріне жаңағындай бір міндет қылатын болса, ол уақытта ондай ниетпен ораза ұстаған адамның оразасы макрух болады. Яғни сауап қазанғаннан гөрі күнә қазанған болады. Өйткені оның оразасы нақты бір дерекке сүйенбейді да. Өзімен өзім былайша айтқанда дінімізде болмаған нәрсені шығарған болып есептеледі. Немесе осыған байланысты да жалпы адамдар болса, мысалы үшін хасибал ауаму ва ман ла ма'рифата лаху биш-шариа дейді, маха зухури сиямиха аннаху фардун ка фарди рамадан. Мысалы үшін бұл неге апарады дейді? Бұл егерде жыл сайын сол Ережеп айын толығымен ораза ұстау керек, немесе Ережеп айында ораза бар деп қоғамның ішінде қалыптасып қалған жағдайда, бұл бірте-бірте жай қарапайым, ауамын нас қарапайым адамдардың ішінде діннен анша бір мәліметі, бір хабары болмаған қарапайым халықтың ішінде бұл жаңағы белгілі бір ойға апарады ғой. Баратта жаңағындай бұл демек Ережеп айының Рамазан айындағы сияқты бір ораза парыздығы бар деген сияқты сондай бір пікірге апаратын болғаннан кейін осы мәселеге байланысты макрух деп аталып отыр. Немесе жаңағы осы айда ораза ұстау деген ол жаңағы мына басқа айларға қарағанда Ережеп айының осы ораза ұсталғаны үшін, сол айдың ішінде ораза бар болғаны үшін басқа айлардан ерекшеленеді деген пікірменен сондай ниетпен ораза ұстайтын болса, ондай жағдайда да макрух болып есептеледі бұл. Неге? Өйткені бұл жаңағы мысалы үшін ерекше ай деп, мысалы бір Ашура күнінің сияқты бір фадаил амал деген
Ашура күнінің оразасы сияқты болып қалыптасып қалады да. Ал Ашура күні турасында пайғамбарымыздың хадистары бар. Пайғамбарымыз істеген амалы бар. Бұның дінімізде негізі бар. Ал енді Режеп айына байланысты бұнда негіз болмағаннан кейін, ол уақытта негізсіз, дәлелсіз себебімен де макрух болып саналады. Енді бұл жаңағы егерде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам мин фадайлил аъмал дейтін болсақ, Режеп айында ораза ұстаған деген ол сондай бір фазилет, сондай ерекшелік десеңіз, ол уақытта пайғамбарымыз бұны енді міндетті түрде орындап бізге көрсетіп беретін еді. Немесе жаңағындай бізге дейін толық жолмен, қуатты жолменен пайғамбарымыздан соны орындаған, немесе соны қолдаған деген сияқты бізге риуаятпен хадис келу керек еді. Енді ортада ондай хадис жоқ. Ал енді пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам Ашура күніне байланысты фадайлил аъмал деп біз есептейміз. Ашура күні пайғамбарымыз ораза ұстаған турасында хадис бар, соны бекіткен турасында хадистар бар. Соған келген бетте демек Режеп айында ораза деген ерекшелігі бар ма? Ораза деген былайша ерекшелігі жоқ. Егерде былай ғылыми тілмен айтатын болсақ, дәлелдерге сүйенетін болсақ, ораза деген ерекшелігі жоқ. Бірақ сонымен бірге кез келген уақытта сияқты, кез келген айда, кез келген күндерде сияқты, рұқсат етілген күндерде ораза ұстаған адам сауап қазана ма? Сауап қазанады. Сонымен бірге ораза салих, жақсы амалдарға жата ма? Сауапты істерге жата ма? Әрине сауапты істерге жатады ғой. Ораза деген үлкен бір ерекше құлшылық қой. Адамның рухын тәрбиелейтін, нәпсін тәрбиелейтін сондай үлкен ерекше бір ғибадат. Сондықтан бұл салих амал болғаннан кейін, жақсы амал болғаннан кейін Режеп айында орындалса сауабы бола ма? Әрине болады. Сауабы еселеніп жазыла ма? Әрине еселеніп жазылады. Осындай көзқараспен, осындай ниетпенен оразаны Режеп айында ораза ұстаған адам сауап қазанады. Сауабы да ерекше болады. Алла тағаланың жаңағында ашхурул хурум деген аятпен бекіткені бойынша. Бірақ сонымен бірге пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам қалдырған бізге жаңағындай өсиеттердің ішінде, мына хадистердің ішінде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның Рамазан айынан басқа ешбір айды толығыменен кәміл бір айды толығымен ораза ұстамаған деп келеді бізге жаңа хадистарда. Соған келген бетте біз жаңағындай пайғамбарымыздың біздерге көрсетіп берген сүннет жолын ұстанып, сол сүннетті қазануымыз үшін демек сол Режеп айының, Раджаб айының пайғамбарымыздың толық ораза ұстағаны бір деректері жоқ болғаннан кейін біздің де оны толық ұстамағанымыз абзал. Толық ұстайтын болсақ, онда біз өзімізден бірдеңе шығарған боламыз. Сондықтан бұл айдың ішінде ұсталған ораза, айдың көпшілік күндері ораза болса сауабы бола ма? Болады. Белгілі бір күндері жаңа өзі қалаған бойынша ораза ұсталса сауабы бола ма? Әрине болады. Бірақ та адамның сол жаңағындай мына фиқхи қағидалардағы айтылған сияқты ан-ният тумайюзу байнал ибадат дейді ғой. Усулу фиқта ниет өте маңызды да. Егер де біз ниеттеніп жаңа Режепте ораза міндет екен, немесе бар екен, сол Режепте ораза ұстауменен Режеп айы, жаңа Раджаб айы ерекшеленеді екен деп сондай ниетпен ораза ұстайтын болсақ, макрух болады. Жоқ, пайғамбарымыз ұстаған екен, ол жаңағы бізге өсиет қылған екен, жоқ нәрсені ортаға ниеттеніп, мысалы үшін біреудің айтқаныменен мысалы да, немесе бұрыннан қалыптасып қалған ғой, демек бар ғой деген сияқты, бар болған нағыз мәліметті ортаға келген болса оны қабылдамай, және де бұрынғы әдіспенен ұстанатын болсақ, ниетіміз сол бұрынғы әдіспенен қолданатын болсақ, ол уақытта макрух болады. Ол уақытта біз сүннет орындамағаннан кейін немесе жаңағындай жоқ нәрсені ортаға шығарып, сауапты қазанамыз деп күнәні қазанған боламыз да. Парыз болса, үлкен бір мәселе болса, бір макрух орындасаң, сауабын азайтатын болса, нәпіл құлшылық ғибадаттар деген сияқты фадайлил аъмал деген бір макрух жолымен істейтін болсаң, оның былайша айтқанда сауап қазанам деп, сауаптан мақрум қаласың да. Сондықтан бұл ниетімізді біріншіден туырлап алуымыз керек. Дін исламымызда, шариғатымызда бізге ұсынған мәлімет бар, белгілі бекітілген бір шариғат бар, Құран бар немесе сүннет бар. Соған байланысты ғұламалардың ортаға қойған түрлі көзқарастар, пікірлер, солардың ішіндегі ең болымдысын, ең жаңағындай сауабы көбірек болғанын, ең сондай бір толық мәлімет тасығанын, ең бір сауапқа апаратын, ең жақын, ең үлкен жолды таңдауымыз керек қой. Соған байланысты да біз шамамыз келгенше құлшылығымызда нәпіл ғибадат болса да, нәпіл құлшылық болса да, оны дұрыс жолмен орындауымыз керек. Сондықтан бұл Раджаб айында
ораза деген ерекше Режептің оразасы деген нәрсе жоқ шариғатымызда. Бірақ сонымен бірге Ережеп айында ораза ұсталса сауабы болады, әрбір күніне ерекше сауап болады. Басқа күндерге қарағанда Ражаб айындағы жасалған оразаның сауабы да көбірек болады. Сонымен бірге Ережеп айында кейбір күндерді оразамен өткізіп, содан кейін барып Шағбан айы келеді. Шағбан айында да ораза ұстау турасында хадистер бар, бекітілген мәліметтер бар көптеген. Сол Шағбан айында да мысалы белгілі бір күндерді оразаға арнап ораза ұстап, немесе айдың көпшілігін ораза ұстасақ та ниетке байланысты, адамның өзінің ықыласына, өзінің ізденісіне байланысты барлығы сауап болады. Тек қана біздің ниетіміз дұрыс болу керек. Жаңағыдай бұл жерде оразаның міндеті жоқ, парызы жоқ. Және де Ережеп айы немесе Шағбан айы оразамен, әсіресе қазір мысалы Ережеп айы оразаменен ерекшеленеді деген ұғым жоқ. Ережеп айы өзінің жаңағыдай аль-харам ашхурул хурум деген ерекше жаңағыдай харам деп аталатын, яғни ол айларда, ол уақытта сауапты істі жасасаң сауабы мол болады. Күнә істі жасайтын болсаң, өзіңе үлкен зұлымдық жасайтын боласың, өйткені күнә есесімен үлкейеді деген сөз да. Осындай мені ерекшеленеді Ережеп айы. Соған байланысты да әрине біз Ережеп айының кіруіменен өзімізге үлкен бір белгілі бір бағдарлама жасап, белгілі бір бағдарлама қойып, Алладан көбірек кешірім сұрауымыз керек, көбірек жаңағыдай зікірімізді аузымызға алуымыз керек. Басқа уақыттарға қарағанда біз мысалы үшін мұсылман болғаннан кейін әрбір мұсылман әрбір күні өзінің белгілі бір зікірі, Алла тағаланы мадақтау, калимат таухидты айту, Алладан кешірім сұрап истиғфар оқу, пайғамбарымызға салауат оқу, бұлардың барлығы күнделікті біздің сүннет амалдарымыз. Пайғамбарымыздың таңғы және кешкі дұғалары деген сияқты дұғалардың бәрін пайғамбарымыздың бізге қалдырып берген жаңа мирас бойынша біз оны орындауымыз, шамамыз келгенше осымен шұғылдануымыз біздің барлығымыздың үлкен біздің қазынамыз, біздің үлкен бір сауапты қоржынымыз. Осының бәрін біз шамамыз келгенше орындауға әрекет қылу керек. Енді бұл осындай бір қасиетті уақытқа, ерекше бір уақытқа, ерекше айға кіргенмен біз демек ол құлшылығымызды, ғибадатымызды тағы да күшейтуіміз керек, тағы да көбейтуіміз керек. Тағы да сауапты істі қаншалықты жаңағы жасай аламыз ба деп әрбір жерде сауапты істі іздеуіміз керек. Бір-бірімізге қарым-қатынасымызда, адамдармен қарым-қатынасымызда, өзіміздің дүниеге, өмірге, немесе түрлі жағдайларға қарап тұрған біздің көзқарасымыздың, ниетіміздің барлығын сол жаңағындай қайтадан бір кітапты ашып, әрбір парақты оқыған сияқты жаңадан өзіміздің рух әлемімізді, жүрегімізді, ниетімізді зерттеп, тереңнен қарап жаңағындай жаңартып, сөйтіп бір құлшылыққа, ғибадатқа, Алла тағаланы еске алып, сауапты істерді істеуге, сауапты істермен мәшғүл болуға әрекет қылуымыз керек қой. Сонда жаңа түрлі намаздар оқылады, нәпіл құлшылықтарда. Кез келген уақытта нәпіл құлшылықтың, нәпіл намаздың оқылатын қандай бір уақыт рұқсат етілген, макрух болмаған уақыттар бар болса, әрбір күнінде тура сол сияқты Режеп айының ішінде де кез келген уақытта нәпіл ғибадаттар, нәпіл құлшылықтар орындалады. Бірақ та сонымен бірге Ережеп айының ерекше Ережептің намазы деген бар ма? Жоқ ондай нәрсе. Ләйләту рағайып деп кейбір кітаптарда бекітіліп қойған жаңағындай намаз түрлері де зікір етіледі. Бұлар енді бұған байланысты рағайып кешінің намазы 12 рақағат, жаңағындай пәленше Фатихадан кейін пәленше сүре оқылады, пәленше рет Ихлас сүресі оқылады деген сияқты түрлі кітаптарда жазылған. Ортада бізде де қазіргі күндерде мысалы WhatsApp жолдармен, түрлі ғаламтор жолдармен таратылады бұл әңгімелер, мәліметтер. Бұлардың барлығы негізі асылы жоқ. Рағайып намазы деген намаз жоқ. Бұның көпшілік ғұламалар сол ортада анық дәлел, сүннетпен бекітілген дәлел болмағаннан кейін ортада соның бәрін бекітіп қойғанда. Бірақ енді сол жаңағындай Ережеп айының алғашқы жұмасының кешінде болсын, басқа да кештерде болсын, Ережеп айының қайсы бір кешінде, қайсы бір күнінде нәпіл құлшылық, намаз оқуға бола ма? Болады. Неге болмасқа? Барлығы да сауап болады, барлығы да адамға үлкен жақсылықтарды алып келеді. Бұл дүниеде де берекесін береді, ақыретте де жаңағындай оның қызығын, оның жақсылығын көреді. Бірақ та сол жаңағы баста айтқанымыздай, ан-ният тумаййизу байнал ибадат, намазды оқимын деп жаңағы Ережеп айында бір кешкісін мен тахаджуд, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам өмір бойы 8 ракағат тахаджуд намазы, 12 ракағат тахаджуд намазы бекітілген білеміз.
Енді соны мысалы орындаймын деген адам әрбір кеште, әрбір түнінде өзінің түнін тірілту үшін, түнін нұрландыру үшін, ертең ақыретте жаңа қабырға барған бетте қабірін нұрландыру үшін сондай ниетпен пайғамбарымыз сүннетімен бекітілген сол құлшылықты орындайтын болса, сол тахаджуд намазын орындайтын болса, үлкен-үлкен сауапқа наил болады. Ал енді бұл жаңағындай рағайып кеші немесе ережеп айының намазы бар екен, соны түнде ережеп айында осындай белгілі бір ракағатпен намаз оқылу керек деген ниетпенен намаз оқитын болса адам, ол уақытта ол сүннетке жатпағаннан кейін, сүннетпен бекітілмегеннен кейін, белгілі бір дәлелмен бекітілмегеннен кейін, бұл сүннетке жазылмайды әрине. Бұл қай жерге жазылады? Макрухқа жазылады. Өйткені дінімізде бекітілмеген құлшылықты біз өзімізден бекітіп, өзімізге бір белгілі бір оны жаңа белгілі бір дәрежеге қойып отырмыз. Сондықтан бұндай жолмен құлшылықты орындауымыздың қажеті жоқ, керегі жоқ. Ал енді қандай жолмен орындалады құлшылық? Ережеп айында кез келген түнінде адам тұрып алып, Алла тағалаға бір құлшылық жасаймын деп, өзі ішінен келіп, ниеттеніп, 100 ракағат намазды оқыса да, 200 ракағат намазды оқыса да, барлығы сауап болады. Алла тағаланың разылығы үшін, Алла тағаланың жаңағы рахымын мақсат етіп, адам бір құлшылыққа тұрып алып, таң атқанша, таң намазына дейін түніменен қиям болып, қиямул ләйл болып, түнімен құлшылық етсе, 200 намаз, 200 ракағатқа жетсе де, барлығы сауап болады. Бірақ оның барлығы жаңағы әр адамның өзінің көңілінен шыққан дүниесі де, осыған нәпіл құлшылық, нәпіл ғибадат деп айтады. Сондықтан жаңағы рағайып кешінің намазы деген ортада дәлелмен бекітілген ондай бір намаздың түрі жоқ. Тура сол сияқты ережеп айының өзінің бір ерекше намазының түрі де жоқ. Сонымен бірге ертең мынау ережеп айының соңына қарай келе жатып 26-сынан 27-сіне байланған жаңағы Ләйләтул Исра вал Ми'раж деп аталатын ол кешінде де ерекше жаңағыдай Ми'раж намазы, Исра намазы деген сияқты ол да намаздың түрі жоқ. Бірақ кез келген құлшылықтар, нәпіл құлшылық бабынан кез келген намаз саны орындалады. Сонымен жаңағы біз енді мына ережеп айының берекетін, сол жаңағы ерекше қасиеттілігін өзімізге бір сауап қоржынға айналдыруымыз үшін біз осы негіздерге сүйене әрекет жасауымыз керек. Біріншіден, ережеп айы Таубе сүресінде аятпен бекітілген, пайғамбарымыздың хадистермен бекітілген бойынша 4 харам айлардың ішіндегі бір ай болып бекітілген. Сонымен бірге бұл Шағбан айынан келіп, кейіннен жаңағыдай ережеп, Шағбан, Рамазан үшеуі қатарынан келіп, олардың үшеуінің ерекше сондай бір мұсылман өмірінде ерекше орны бар. Бұл айларда біз жаңағы ережеп айының қасиеттілігін біле отырып, соның ішінде көбірек салих амалдарды, көбірек жақсы амалдарды жасауымызға ұмтылуымыз керек. Сол ораза ұстау болсын, намаз, белгілі бір жаңа нәпіл құлшылықтарды орындау болсын, басқа да жақсы ізгі амалдар, садақа беру, адамдарға көмектесу, жақсы амалдарды жасау, қарым-қатынасымызда мысалы үшін бұрынғы қарым-қатынастан гөрі тағы да жақсартып, қарым-қатынасымызды адамдарға деген жақсылықты жасау ниетімен тағы да көбірек жақсы адам болуға әрекет қылуымыз, бұның барлығы бізге үлкен-үлкен сауап қазандырады. Содан кейін барып жаңағы ниетімізде зұлымдық деген болымсыз әрекет, болымсыз сезім, болымсыз ниеттерден шамамыз келгенше арылып құтылуымыз керек. Сонда бізді мынау ережеп айы, Ражаб айы ішінде сонда ораза ұстауға бола ма? Ораза ұстауға болады. Кез келген күні, кез келген жаңағыдай Ражаб айының 30 күнінің кез келгенде ораза ұсталады. Әрбір күніне сауап қазанылады. Толығыменен бір ай бойы ораза ұстауымыз қажет пе? Қажет емес. Пайғамбарымыз Рамазан айынан басқа ешбір айды толық ораза ұстамаған. Біз оның барлығымыз білеміз. Сондықтан бұл айдың күндердің көпшілігін оразаға айналдырса бола ма екен? Болады. Бірақ оны адам сол міндет деп немесе сүннетпен бекітілген деп білмеу керек та. Оны жақсы амал бабынан мен ораза ұстаймын, мен оразадан сондай бір көп бір жақсылық алам, өзімді Алла жолында ораза ұстағым келеді деп сөйтіп ниеттеніп, күндердің көпшілігін оразаға айналдырып, түндердің көпшілігін қиямул ләйл болып түніменен құлшылыққа, ғибадатқа айналдырып жіберетін болса, нұр үстіне нұр болады, сауап болады. Артынан келген жаңа Шағбан айына келген бетте Шағбан айында да тура солай құлшылық ғибадатпен өткіріп, жақсылықтарға ұмтылып, жақсы амалдарды істеуге жаңағындай бет бұрып жаңағы
жақсылыққа ұмтылған бетте оразамен, құлшылықпен, ғибадатпен өткізілген уақытта Рамазанға келгенімізде, 12 айдың сұлтаны болған Рамазанға келгенімізде, біз Рамазаннан нағыз сондай бір үлкен Рамазанда Алла субханала тағала біздің ұлы жаратушымыздың өзінің сүйікті құлдарына арнап ерекше сыйлаған үлкен еселеген сауаптарға наил болатын боламыз. Біз соның жаңағы Рамазанның қасиеттілігін, Рамазанның руханиятын, ішіндегі сондай бір үлкен бір файыз, баракаттардың сезілуіне, солардан дәм татуына, солардың бір ләззатын татуға бізге сондай мүмкіндік береді. Бұл Ережеп, Шағбан айларының жаңағындай құлшылықпен өткізуімізді. Сондықтан осындай бір ниетпен, осындай тәрізде біз Ережеп айында, Шағбан айында сөйтіп қабылдайтын болсақ, ол уақытта кез келген сол айларда жасалған жақсы ғибадаттар, құлшылықтар, соның ішінде оразалар, намаздар, садақалар, салих амалдар, бұлардың барлығының орны бар, барлығының сауабы бар, иншаллаху тағала. Сондықтан Алла тағала осы қасиетті уақыттарда, қасиетті айларда қазіргі міне баршамыз күтіп, қарсы алып, сол Ражаб айының ішіне кіруіменен Алла тағала осы айдарда біздерге осы уақыттарда жақсы салих амалдарды, құлшылық ғибадаттарымызды, оразаларымызды, намаздарымызды көбейтіп, үлкен бір ақыреттік сауаптың қоржынын жинауымызға Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Иншаллаху тағала. Ва ахиру дa'вана анил хамдулиллахи раббил аламин.